Урал қаласында Ұлы Отан соғыс ардагерлері мен еңбек ардагерлеріне елбасы жолы киноэпиясы тегін көрсетілді. Ел тарихындағы елеулі оқиғалардың бірі қазақ даласындағы өнеркәсіптің қалыптасуы кезіндегі көшбасшымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ер жетіп, қызықты да қиын өмірге қадам басуына бейнелейтін фильмнің тұсаукесері 12-ші желтоқсанда кесіліп, аймақ-аймақта көрсетілген болатын. Киноэпопея қазақ елінің тұңғыш президенті Назарбаевтың әділеттің ақ жолы, бейбітшілік кіндігі Евразия жүрегінде шығармаларының және жора жолдастары мен әріптестерінің аузынан жазылып алынған естеліктер желісімен түсірілген. Бүгінгі шара жаңағы Орал қаласының ардагерлер, зейнеткерлерге, ардагерлерге арналған шара. Бұл көрсетілім киноэпопея елбасы жолы атты киноэпопеясы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұр Отан партиясының төрағасы сол жас Сұлтанның өмірі баяны туралы, өмір жолы туралы түсірілген фильм. Бұл фильмде сонау біздің еліміздің қалыптасуы, өнеркәсіптің қалыптасуы, сол кездегі металлургияның қалыптасуы, соған ең басы бастамасын, осынау жас Сұлтанның сол қызметке арман қуып, сол қызметке барып еңбектеніп, осынау үлкен өмір жолын, қиындық пен қызығын кешкені туралы өмір баяны сол киноэпопеясы көрсетілген.